Автокөліктің өзіндік даралығы болған кезде, біз оны қарапайым көлік ретінде емес, одан да мықты дүние деп қабылдаймыз. Ерекше қарым-қатынас құрайтындай дүние деп. Sportage адам болғанда Ол ерекше тұлға болар еді. Дәл осы сәтте өмір сүруді жақсы көреді. Және көптеген қызығушылықтары бар адам болар еді. Бірге ерекшелік әйгілі мәлімдеме мен батылдану арқылы көрініс тапайды. Бастысы өз-өзіне сенімді болу. Kia Sportage көлігінің даралығы оның батыл және шабыттандыратын дизайн арқылы байқалады. Біз болашақты ойлауымыз керек. Біз расында да кең ойлап, өнімнің мақсаты мен оны қолдану сценарийін көзге нақты елестетуіміз қажет. Біз адамдарға қараймыз. Бізге олардың өмірлері, өмірлік ұстанымдары қызық. Олар бізді шабыттандырады. Және осы даралықты біз автокөліктерде жүзеге асырғымыз келеді. Sportage әрқашан ойын ережесін өзгертетін, шек қоймайтын, батыл әрі еркін болды. Біздің клиенттеріміз Sportage көлігін тізгіндеп, соны сезінсе екен дейміз. Айта кету керек, ол алдыңғы буынды қайталауға міндетті емес. Біз ізденіс жолында алға қарай қадам басып, бұрынғыдан да көбірек атлетизмді қосып, оның сызықтарын түбегейлі жаңарттық. Sportage көлігін үйреншікті кроссоверлерден ерекшеленіп тұратын оптика мен радиатор торының үйлесімі алғашқы мықты әсер қалдырады. Мына жоғары технологиялы кескінге назар салып қараңыздар. Таза әрі айқын сызықтар. Меніңше, көңіл сүйсендірерлік көрініс. Көптеген кроссоверлердің көздегені жүріс сипаттамасын жақсарту ғана болса, Sportage бұл жиынтыққа жоғары технологияларды қосумен ерекшеленеді. Мен автокөлікке отырған кезде барлық қажетті заттарды қалай ыңғайлы етіп қоюға болатыны жайында ойлаймын. Бұл нәрсе әрқашан қиынға соғады. Әдетте бос тұратын стақан қойғыш қанша орынды алатынын түсінгенде, біздің ойымызға өлшемін өзгертетін стақан қойғыш бөлімшесін жасау келді. Бұл нәрсе орынды тиімді пайдалануға көмектеседі. Ал стақан қойғыш тек керек кезде ғана қолданылады. Түстерді таңдау барысында біз адамдарға интерьер мен экстерьердің келісті түстерін ұсынып отырғанымызға сенімді болуымыз қажет. Бірақ біз оларға жай таңдауды ұсынбаймыз. Оған қоса бұл байланыс. Тіпті өз автокөліктеріне қараған кездегі шынайы сезімдерді тудыру маңызды. Sportage жарқын даралыққа ие бола тұра өте жинақы. Біз әрі қарай дамып, әдеттен тыс әрі батыл түстерді ұсындық. Біз табиғат түстерін алып, бүгінгі өмірге барынша бейімделуге тырыстық. Біз таза спорттық көрініске жұмсақтық сезімін қосып, оны әлдеқайда сезімдірек етіп көрсеттік. Біз өз брендімізбен және жасап жатқан жұмысымызбен мақтанамыз. Біздің клиенттеріміз де осыны сезінсе екен дейміз. Сондықтан біз олар да шынайы мақтанатындай дүниелерді жасауымыз қажет. Болашақта адамдар естеріне түсіріп, маған келесі сөздерді айтса екен деп тілеймін. Иә, бұл көлік расында да керемет. Біз тұтынушыларды күткеннің бәрінен асып түсіп, таңғалдырғымыз келді. Kia нық сеніммен алға қарай ұмтылады және жаһандық мақсаттарға жететініне сенеді. Біз әр күн сайын үлкен дайындықпен және сеніммен алға қарай жылжимыз. Жасап жатқан дүниелерден шабыттанамыз. Бұл біз жасап шығарған технологиялық жаңалықтар арқылы көрініс табатын басты құндылықтар. Kia, movement that inspires.